елімізде қант бойынша жағдай күрделі дайын өнімде шикізат та тапшы бұл туралы мәжіліс депутаты Сергей егізбаев айтты депутаттың сөзінше нарық импортқа тәуелді мұндағы отандық өндіріс сөлесі 10 проценттен төмен үкімет былтыр саланы дамыту бойынша кешенді жоспар қабылдаған жалпы сомасы 495 миллиард теңге қарастырылды алайда көрсеткіш кері кетіп отыр мәселен егер 2020 жылы отандық шикізат негізінде ішкі сұраныстың 9 пайызы қамтамасыз етілсе ал 21 жылы 7 пайызды -да, 22 жылы 6 ға дейін төмендеді депутат